Бул мамандык ээлеринин ар күнү, ар саатты кауп-катерге толы. Себеби алар жукпалуу ауруга шалдыккан наукастар менен тикелей бетпе-бет жумуш иштейди. Дарыгер фтизиатрлардын кызметі қиын әрі қызық. Ақ халаттылар бір мезетте 8-9 ауру түрін емдейді. Мұнымен ғана шектелмейді, құжаттарын реттеуге де уақыт табады. Тілшіміз Азамат Қасымның сюжетін көрейік. Өскемендегі облыстық фтизопульмонологиялық орталықта бүгін кезекті операция. Тәжірибелі хирург Болатбек Елшібек туберкулезге шалдыққан науқастың өкпесінің бір бөлігін сылып тастауға әзірлік үстінде. Дәрігердің бар ойы пациенттің денсаулығына залал келтірмей, операцияны жедел әрі жеңіл өткізу. Сол үшін шағын инвазивті тәсілді таңдаған. Ал қарсы алдындағы адамның өздеріне дерт жұқтыруы мүмкін екендігін мүлде естен шығарғандай. Өйткені жұмыстар осы. Біз өзімізді қатерге төгеміз, өзіміздің туған туыстарымызды қатерге төгеміз мүмкін, балаларымызды, иә? Бірақ соған қарамастан онымен де бір адамдар күресу керек қой, соны жұмыс істеу керек. Туберкулезбен енді тек қана кедейлер, жағдай жоқ адамдар ауырады деп айтуға болмайды. Туберкулезбен барлық адам ол ауру таңдамайды, адам таңдамайды ол. Әрине, дәрігерлер бәріне бірдей қарауға тырысқанымен, бәрінің бірдей көңілін табу оңай емес. Кейбір науқастар 2 жылға дейін жатып ем алады. Көпшілігі бұрын сотталған, есірткіге тәуелді болған, жұқпалы ауруға шалдыққан жандар. Әрқайсының мінезі әртүрлі. Оңай емес көңілдерін табуға, алдап сулауға, жылы сөйлесуге тырысамыз, бірақ оған да көнбейтін мінезі қиын науқастар болады. Ондай жағдайда әріптестермен ақылдасып, бірлесе шешім қабылдаймыз. Кез келген дәрігер үшін пациенттен алғыс есту бір бақыт. Павел Кирьянов ақ халаттылардың арқасында аман жүргенін жасырмайды. Ол осы орталықта 2009 жылдан бері ем алып келеді. Олар маған қанша операция жасады, өкпемді тесіп суын сорды. Қазірде осында келіп тұрамын, қашан келсең жылы қабақпен қарсы алады. Аман жүргенім осы кісілердің еңбегі нәтижесі. Фтизиатрлардың жұмысы саңғырлы, бір емес, бірнеше ауру түрін емдейді. Мен өз әріптестерімді өте мақтан тұтамын, өйткені олар тек қана фтизиатрия саласында ғана қалған жоқ. Ол кісілер 8-9 түрлі қиын ауруларды емдейді, қант диабетін емдеп жатады, онкология ауруы түседі, ВИЧ инфекция, әртүрлі. Біздің фтизиатрларды әмбебап деп айтуға болады. Әмбебап десе әмбебап. Олар науқастарды емдеумен ғана шектелмей, құжаты жоқтарының құжатын рәсімдеуге де көмектеседі. Ең бастысы еткен еңбектері еш кетіп жатқан жоқ. Өткен жылы өңірде туберкулезден көз жұматындар саны 37% азайыпты. Азамат Қасым, Жігер Бабаханов, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан.